Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Биыл еліміздің жалпы ішкі өнім көлемі 4,1% құрады. Демек, өткен жылмен салыстырғанда жарты пайызға өсім бар. Оған өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы мен қызмет көрсету салаларының даму қарқыны тікелей әсер етті. Әсіресе қағаз өндірісі, химия мен фармацевтика өнеркәсібі салалары қарқын алған. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов үкімет отырысында хабарлады. Оның айтуынша, соңғы уақытта халықтың тұтынушылық сұранысы артып, қызмет көрсету саласы шамамен 4% көбейген. Ел экономикасына құйылған инвестиция көлемі 40% артты. Оған Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының жаңғыртылуы да септігін тигізген. Министр өз баяндамасында жалақының көтерілуі жайы да айтып өтті. Оның хабарлауынша, жыл басынан бері орташа еңбекақы көлемі 153 мың теңгеден асты. Байқоңыр қаласында соңғы 30 жылдан бері алғаш рет тұрғын үй құрылысы басталды. Жаңа баспананы Қазақстан тарапы жүргізбек. Алайда қалада мұнан да өзге қордаланған мәселе аз емес. Инженерлік инфрақұрылымның тозығы жеткен. Электр қуаты мен газ қымбат. Жөндеуді қажет ететін жолдарда аз емес. Дегенмен сірескен сенге қозғау болар бірқатар жобада бар. Үкіметаралық комиссияның шешімімен қолға алынған ұзақ мерзімді даму бағдарламасы жұлдызды қалашықта жарқын болашаққа жетелейді дейді мамандар. Тозығы жеткен жолдардың бірі Төретам кенті мен Байқоңыр қаласының арасын жалғап жатыр. Сондықтан дәл осы аралықта көлік ағымы көп. Жырым-жырым жол темір тұлпар тізгін дегендерді титықтатып тұр. Күнде жүреміз. Жолын сапасын көріп тұрсыздар ол өздеріңіз енді. Жасау керек 5-6 жылдың болды ғой. Жасап берсе осы жақсы болар еді. Байқоңыр қаласының қазынасынан бөлінген қаржы былтыр үш көшені жөндеуге ғана жеткен. Сондықтан Қызылорда облысының әкімдігі өзекті мәселені бірлесіп шешуді қолға алмақ. Ендігі мақсат Төретам кенті мен Байқоңыр қаласын жалғап жатқан жолды жақсарту. Ол жол қазір Ресей теңгерімінде көптен бері күтім көрмегеннен кейін сын көтермейді. Сондықтан да облыс әкімдігі Байқоңыр қаласы әкімшілігімен сол жолдарды жалдан шығару мәселесін пысықтап жатыр. Ол жолдар күрделі жөндеуден өтсе, жүк тасымалына да, жолаушы тасымалына да жағдай туып, жол сапасы жақсарады. Жұлдызды қалашықта электр қуаты мен газдың да бағасы шарықтап тұр. Жылу ақысын арзандату үшін өткен жылы қаладағы 6 тұрғын үй, 6 мектеп және 1 балабақша қазақстандық табиғи газға қосылғаны белгілі. Бұл жүйелі жоспардың басы ғана. Городе 349 у нас. Қалада газға қосылуы тиіс 349 нысан бар. Біз бұл жұмыстарды 2019 жылы толық аяқтауды жоспарлап отырмыз. Оған тиісті қаражат бөлінді. Сонымен қатар биыл қаланы абаттандыру мақсатында тұрғындарға арналған демалыс аймағы пайдалануға берілді. Сондай-ақ жұлдызды қалашықтағы облыстық медициналық орталықтың филиалы жанынан бірер ай бұрын ашылған емхана Қазақстан азаматтарына тегін медициналық қызмет көрсете бастады. Ал биыл Байқоңыр қаласында соңғы 30 жылда алғаш рет тұрғын үй құрылысы жүреді. Мамандар 50 пәтерлі 5 көпқабатты үйді жыл соңына дейін пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Үкімет аралық бірлескен даму бағдарламасы аясында қаланың кәріз су жүйелері де жаңғыртылады. Айта кетейік, былтыр Байқоңыр аумағында пайдаланылмай жатқан 11600 гектар жер телімі жалдан шығарылғаны белгілі. Биыл Төретам кентінің аумағын кеңейтіп, жаңа әлеуметтік нысандар салу үшін тағы 3000 гектардан аса жер қайтарылмақ. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Батыс Қазақстан облысында шағын және орта бизнес субъектілері былтыр 1 триллион теңгенің өнімін өндірген. Кәсіпкерлер қолға алған 200-ге жуық жобаға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіп 21 миллиард теңгеге несие берілген. Сарапшылардың пікірінше, бұл бұрынғы деңгейден 70%-ға артық көрсеткіш. Өңірдегі бизнесті қолдау бағытындағы шаралар туралы әріптесім Талғат Серікқалиұлы баяндайды. Ақыштоп Құспан біраз жыл жергілікті телеарнада бет әрлеуші болып қызмет атқарды. Жұмысын жасай жүріп, сән саласында мол тәжірибе жинады. Кейін өз кәсібін бастауға бел буды. Жанына өз секілді іскер жастарды тартып, сән салонын жалғалады. Бастапқыда көп қиындықтарға кездестім, жеке ғимаратым болмады. Енді міне мемлекеттің қолдау арқасында өз сұлулық салонымды ашып жатырмын дейді жас кәсіпкер. Бұрын бірнеше жылдар бойы осы салонымды жалға алып келем. Ақштап Құспан салонын қазіргі таңда мемлекеттік бағдарлама бойынша үлкен 6%-дық несиеге қол жеткізіп, осындай үлкен ғимаратты салонға ие болып отырмын. Қазіргі таңда осы салонымызда әртүрлі салада қызметтері бар.
бар, шаш өсіру, шаштарды қию әртүрлі ер адамдардың, әйел адамдардың шаш үлгісі, және неше түрлі прическалар жасау. Шағын және орта бизнесті қолдау бойынша жыл басынан бері 800 миллион теңге көлемінде несие қаржысы игерілген. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік бағдарламасы да мемлекеттік қолдаудың нақты көрінісі. Өйткені несие шарттары кәсіпкерлерге өте қолайлы дейді қаржы ұйымының өкілдері. Бұл бағдарлама аясында Орал қаласында немесе Ақсай қаласының тұрғындары, қалалық тұрғындар осы даму қоры арқылы жеңілдетілген несиеге қол жеткізе алады. Бұл негізгі шарттары несиенің пайыздық үстемақысы 6%. Түгелдей дерлік барлық экономиканың саласында ұстайтын кәсіпкерлер қолдауға ие болады. Несиенің мерзімі 5 жылға шейін. Батыс қазақстандық кәсіпкерлер тарапынан өңдеу және азық-түлік өнеркәсібі, құрылыс, жолаушы және жүк тасымалы саласындағы стартап жобалары ұсынылып отыр. Айта кету керек, былтыр өңірде бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында құны 11 миллиард теңге болатын 132 жобаға қолдау көрсетілген. Яғни бұл несиелерге 1 миллиард 850 миллион теңге көлемінде субсидия төленді. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Шетелдік депутаттар мен мемлекеттік емес ұйым өкілдері еліміздегі азаптау мен зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жұмысының механизмімен танысты. Кездесуге құзырлы орган өкілдерімен қатар Испания, Румения, Польша мемлекетінің парламент мүшелері, Италия мен Чехияның мемлекеттік емес ұйым өкілдері және еліміздің сенаторлары қатысты. Басқосушылар Қазақстан ашық әрі демократиялық және құқықтық мемлекет екендігіне айрықша мән берді. Бұл ретте ішкі істер министрінің орынбасары Рашид Жақыпов елбасының тікелей тапсырмасымен қылмыстық заңнамаларды түбегейлі реформалар енгізілген атап өтті. Сондай-ақ халықаралық құқықтық нормалар мен гуманизацияға бағытталған қылмыстық процессуалдық және қылмыстық атқару кодекстері қайта қабылданған тілге тиек етті. Процессуалдық прокурор және тергеу соттары сияқты жаңашылдықтарды енгізілгенін алға тартып, заң шеңберінде ауыр және аса ауыр қылмыс жасағаннан бөлек тұлғаларға қамауға алу шарты бойынша шектеулер қойылғандығын жеткізді. Нәтижесінде қорғаушылардың рөлі артып, күдіктілерді уақытша ұстау уақыты 48 сағатқа дейін қысқартылған. Ал құқық қорғау органдарына бейне бақылау орнатып, ашық тергеу кабинеттерін енгізудің нәтижесінде былтыр полицияның заңсыз әрекетімен шешімі 4-тен 1-ге кеміп, азаматтарды заңсыз ұстап, ішкі істер органдарына жеткізу көрсеткіші 2 есеге азайған. Қазақстан развивает. Құқық қорғау саласында Қазақстанда жасалған заңнамалық өзгерістер тиімділігін көрсетті. Бірақ олар еуропалық қатып қалған қағидаларға негізделмеу керек. Өйткені барлығы бірдей жергілікті аймақтың ережелерін ескере бермейтін хақ. Екіншіден сіздердің өзіндік материалдық құндылықтарыңыз бар. Сол себепті әр елдің заңнамасы қоғамдық талқыға салынып, қабылдануы керек деп ойлаймын. Жол ережесін бұзған ақтаулық жүргізушілердің үйіне айыппұл түбіртегі поштамен жіберіліп жатыр. Жергілікті полиция қызметі жолдаған хатта ережені бұзған көліктің суреті, нөмірі мен уақыты айқын көрсетіледі. Түбіртекті қалалық процессуалды орталық мамандар толтырады. Қашықтан басқарылатын бейне бақылау құрылғылары арқылы жолдағы жүгенсіздікпен тәулік бойы күрескен полицейлер қызметкерлермен тілшіміз Талғат Исламұлы танысып кетті. Ақтау қаласында орнатылған камераларымыз автоматты режимде 24 сағат бойы тәулік бойы жұмыс жасай береді. Таңертең біз жұмысқа ең басымен келгенде анықтаған құқық бұзушылықтарды өңдеп, азаматтардың тұрғылықты мекенжайларына пошта арқылы жібереміз. Қала тұрғыны Асланбек Қосай дізгіндеген көліктің қос жолақта қиып өтіп, теңізге қарай бұрылғаны монитордан анық көрініп тұр. Бейнекамераны байқамаған ол ереже бұзғанын жасыруды ойлаған. Кейін үйіне хат келген соң айыппұл төлеуден басқа лажы қалмады. Мекенжайым бойынша маған андай почта қағазы келген хат. Оның ішінде менің айыппұлым маған видеофиксация бойынша суретке түсірген. Мен оны деген осылай мекенжайым бойынша келіп, соны қабылдап келіп, бір аптаның ішінде төлеп, 50% бір аптаның ішінде соны төлеп, соны айтып келіп квитанс тапсыруға келіп тұрмын. Камералар сайтын білген жоқпын. Содан енді достарымызға айтып, бәріне айтып енді біліп жүреміз. Процессуалдық орталық мамандарының айтуынша, Ақтауда түнгі 12 мен таңғы 6 аралығында орта есеппен 20-25 құқық бұзушылық дерегі тіркеледі. Жол ережесін бұзғандардың ешқайсысы айыппұл төлеуден жалтара алмайды. Көлік жүргізушілерінің бойты салап жүргеннен гөрі 7 күн ішінде айыппұлдың тең жартысын төлегені өздеріне тиімді дейді полицейлер. Административный штраф, который зафиксировали. Бір аптадан кейін көлік жүргізушісіне айыппұлды толық көлемде өтеу міндеттеледі.
бас тартқан жағдайда көлігі айып тұраққа қойылып, берешегін мәжбүрлеп өндіру үшін іс жеке сот орындаушыларына жолданады. Айыппұл төвіртеген поштамен үйге жіберуден бөлік, апта сайын қала көшелерінде рейдтік шаралар өтіп тұрады. Сол жерде қызметтік көлікке орнатылған пост терминал арқылы айыппұлды төлеуге болады. Былтыр жол ережесін бұзған азаматтардан 421 миллион теңге өндіріліп алынған. Ал өткен 3 айда 4,5 мың құқық бұзушылық дерегі тіркеліп, жалпы көлемі 52 миллион теңгеге айыппұл салынған. Оның 34 миллионы ел қазынасына түсіп отыр. Талғат Исламұлы, Ренат Дүсәлиев, Ақтау, Хабар 24. Белдан бастап қалымдар кектердің саны мен жайылым өрісін әуе арқылы бақылайтын болады. Бұл үшін дрон аппараттар пайдаланылмақ. Жануарлар дүниесін қорғау мекемесіне жаңа ұшу қондырғысын мұнай компаниялары сатып алып берді. Бұған дейін жабайы жануарлардың жүріс тұрысы мен көлемі тікұшақтар арқылы бақыланатын. Алайда әуе кемесін пайдалану аса қымбат шығады, әрі аңдардың тыныштығын бұзады. Тікұшақтың гүрілінен тымтырақай болып далаға қашатын сайғақтардың нақты санын анықтауда қиындық туғызып келген болатын. Енді мамандарға көмекке жаңа технологиялар келді. Соңғы мәлімет бойынша еліміздің батысындағы бетпақдала мен үстірттер және жайық өзенінің сағаларында шамамен 132 мың бастай киік мекен етеді екен. Если мы используем дроны, то есть беспилотные летательные аппараты. Тікұшақтарға қарағанда дронның шуы аз болғандықтан киіктер тобына жақындап баруға болады. Біз үлкен ауқымды қамтитын дрондардың көмегімен оларды әуеден суретке түсіріп бейнетаспаға жазамыз. Оны кейіннен асықпай қарап, ақбөкендер туралы толық мағлұмат алуға мүмкіндік туады. Сирия әскері Шайрат аэродромына жасалған шабуылға тойтарыс берді. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Үкімет әскері 9 зымыранды атып түсірген. Аэродромға зақым келген жоқ және қаза тапқандар мен зардап шеккендер туралы ақпарат жарияланбады. Кедеректер бойынша әуе базасын Израиль әскерлері Ливан әуе кеңістігінен шабуылдаған. Дегенмен Дамаск бұл ақпаратты ресми түрде растаған жоқ. Израиль билігі де бұған қатысты тіс жармай отыр. Ресей ақшыға қарсы жаңа санкция дайындап жатыр. Мәскеу құрама штаттарынан әкелінетін алкоголь өнімдері дәрі-дәрмек және технологиямен ғарыш құрылғыларына шектеу енгізбек. Антиамерикалық санкцияларды Дума мамырдың ортасында қарастырады. Кремль Вашингтон салған санкцияны халықаралық экономикалық лидерлік деп қатаң сынға алып, оның халықаралық құқық пен дүниежүзілік сауда ұйымының ережелеріне қайшы келетінін алға тартып отыр. Дегенмен ресейлік сарапшылардың айтуынша ақыштың бұл әрекеті ел экономикасына алдағы уақытта еш әсер етпейтін сыңайлы. Рынок считает, что завтра существенного падения, скорее всего, не будет. Ресей нарығында алдағы уақытта айтарлықтай өзгеріс болмайды. Құбылмалылық деңгейі сол күйінде қалып отыр. Нарық бірінші санкциядан кейінгі ахуалға біртіндеп дағдыланып келеді. Ақыштың оңтүстік Каролина штатындағы аса қатаң режимдегі түрмеде бүлік шығып 7 адам қаза тапты. Тағы 17 тұтқын жарақат алған. Түзету мекемесі мәлімдеуінше оқиға кешке сотталғандар арасындағы төбелістен басталған. Тәртіпсіздік кезеңінде абақтының бірде бір қызметкер жапа шеккен жоқ. Айта кетейік, Бишофвилл қаласында орналасқан түрмеде қауіпті қылмыскерлер отырады. Қазір түзету орнында 1,5 мыңға жуық адам жазасын өтеп жатыр. Армения астанасы Ереван қаласында халық жаппай ереуілге шығып, тәртіп сақшыларымен қақтығысты. Салдарынан 46 адам жарақат алған. Наразылық шарасын ұйымдастырған парламент депутаты Никол Пешинянды зардап шеккен, бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Ереуілге бұрынғы президент Серж Сариксянның премьер-министр лауазымына ұсынылуы түрткі болды. Шаһар көшелеріне мыңдаған адам шықты. Салдарынан қала орталықтарында қозғалыс пен бірқатар станцияның жұмысы тоқтады. Полицейлер ереуілшілерге қарсы көз шағыстыратын граната қолданған. Жергілікті билік бас көтергендердің бұл әрекетін заңсыз деп танып отыр. Айта кетейік, 2015 жылы бұл мемлекетте реформа жүргізіліп, Армения парламенттік республикаға айналған еді. Реформадан кейін алғаш премьер-министр сайлауы бүгін өтуі тиіс. Басқарушы партия бұл лауазымға елді соңғы 10 жылда басқарған Серж Сариксянды ұсынып отыр.
Стамбулда түркі тілдес елдерінің парламенттік ассамблеясының ұйытқы болуымен гендік модификацияланған өнімдер және қалдықтарды кәдеге жарату тақырыбы бойынша кеше басталған халықаралық конференция бүгін өз жұмысын жалғастырып жатыр. Жиынның алғашқы отырысында ұйымға мүше мемлекеттердің ауыл шаруашылығы саласының мамандарының мазмұнды баяндамаларымен қоршаған ортаға қорғау және табиғи ресурстар комиссиясының есебі тыңдалды. Биотехнологиялық әдіспен тағам өнімдерінің генетикалық құрамын өзгерту өткен ғасырдың 50-ші жылдары ойлап табылған. Мақсат дүние жүзінде халық санының артуына байланысты азық-түлік тапшылығын мейлінше азайтып, адамзат баласын аштықтан аман алып қалу. Алайда гендік инженерияның осы жетістігіне қатысты ғалымдардың өзі әлі күнге дейін бір тоқтамға келген жоқ. Өткені жасанды тағамдардың адам ағзасына әсері жайлы дәйектен гөрі дақпырт көп. Сондықтан сала мамандары өнімдерді стандарттау мен сертификаттау ісінде бірыңғай жүйе қалыптастырып, сапасын бақылауды күшейту қажеттігін алға тартады. Осы мәселе бойынша түркпаға мүше мемлекеттер өзара тәжірибе алмасуға әзір. Маңызды мақсаттарды бірлесе атқаруды діттеген ауқымды шара ертең аяқталады. Бұрда шуанда ГДО. Бүгінгі келелі жиын гендік модификацияланған өнімдер тақырыбына арналды. Басқосуда өте кезекті мәселелер қаралды деп есептеймін. Азық-түлік қауіпсіздігіне байланысты әр мемлекеттің өзіндік ұстанымы бар. Біз осы отырыста қолда бар мағлұматтарымызбен бөлісіп, тәжірибе алмасуға уағдаластық. Отырысқа қатысушылар тақырыпқа орай өз елдеріндегі заңнамаларды таныстырып қана қоймай, жиын соңында ортақ құжат қабылдайды. Ол гендік модификацияланған өнімдердің еліміздің нарығына енуіне тосқауыл болмақ. Мұндай жаһандық мәселелерді түркітілдес елдердің парламенттік ассамблеясы шеңберінде талқылау өте маңызды. Қазақстандық 22 кәсіпкер Германияда тағылымдамадан өтіп, шетелде тәжірибе жинақтап жатыр. Олар түрлі тренингтерге қатысып, серіктестермен келіссөздерді жүргізу мен кәсібін өрлетудің қыр-сырына үйренеді. Бизнесмендер Германияның экономика және энергетика министрлігі әзірлеген бағдарлама бойынша білім алады. Онда мемлекеттер аралық экономикалық ынтымақтастыққа ерекше көңіл бөлінген. Сондай-ақ мамандар Берлин, Дрезден мен Лейпцигтегі немістердің бетке ұстар кәсіпорындарына барып, қолданыстағы озық технологиялармен танысты. Бүгінгі дейін осы бағдарлама аясында 19 елдің 11 мыңнан аса маманы тағылымдамадан өтті. Германия өзінің дамыған елдердің қатарында және де әсіресе индустриалдық дамуы өте жоғары қарқынға ие мемлекет болғандықтан көретін нәрсе өте көп. Және де сол тәжірибе біздің қазақстандық кәсіпкерлерге үлкен мүмкіндіктер ашады. Өзіме келетін болсам, мен осынау полиграфия сферасында жұмыс жасаймын. Германия мемлекетіндегі корпорациялар, әлемдік корпорациялардың қандай жағдайда құрылғыларды жасап жатқаны және де ең бастысы сол осынау басқару процестеріндегі қандай ерекшеліктер бар, қандай ерекшеліктерді біз өзіміздің моделімізге қосыламыз деген сияқты өте маңызды білімдер алып жатырмыз. Сирияның Африн аймағындағы ежелгі ескерткіштер әскери қимылдардың салдарынан қатты бүлінген. Олардың ішінде көпке танымал Рим театры мен ғибадатханалар бар. Құнды жәдігерлер көбіне күрд жасақтарының қолынан қираған. Бірақ Сирия үкіметінің мәліметіне қарағанда түрік әскері де тарихи мұралардың сақталуына аса бас қатырып мән бермеген. Мысалы, түрік ауыр зеңбіректерінің атқылауынан Айндра ғибадатханасы қатты зардап шеккен. Мына екі көпір Иса пайғамбар туғанға дейін бірінші ғасырда салынған. Бұл өте құнды тарихи мұра. Бірақ күрд жасақтары оны ұрыс кезінде пайдаланып, маңына миналар қойып тастаған. Сирия демократиялық күштерінің қарулы топтары стратегиялық тұрғыдан ыңғайлы орналасқан Кир қаласына кіріп, көп залалын тигізді. Олар римдіктер тұрғызған шаһарды дайындық лагері ретінде пайдаланған. Еске сала кетейік, Түркия биыл қаңтар айында Африн аймағындағы күрд жасақтарына қарсы зәйтін бұтағы операциясын бастады. Ал наурыз айының ортасында өңірді толықтай бақылауын алған мәлімдеді. Бірақ қақтығыстан аймақтағы гуманитарлық ахуал нашарлай түскен. Енді ауа райынан құлағдар болыңыздар. Бүгінгі күн шашыншыз өтеді. Бірақ ертең, яғни сәуірдің 18-нен бастап, алдымен батыс, кейіннен солтүстік аймақтарда күн суытып жауын жауады. Оның арты қарғала суық демал. Бастыста ауа температурасы түнде 5 градусқа дейін төмендесе, орталық және солтүстік өңірде 8 градусқа дейін суытады. Ал оңтүстік пен оңтүстік шығыста күн күркіреп жаңбыр жауы мүмкін.
Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.